Армандадым сені, бақытымның өлшемі бала ғой деуші еді. Ие қылдың бізді мәңгі махаббатқа, әке деген атқа, ана деген атқа. Сәлем, сәлем саған, осы біздің ғалам, сені ата-анаң шексіз армандаған. Қош келдің өмірге, кішкентай адам, кіп-кішкентай адам. Ер, баламның жасы ұзақ болсын, бауы берік болсын, өмірлері мәнді сәнді болсын, өз дендесінің алды болсын. Ата-анасына көп рахметімді айтамын енді. Егемен Қайраткенен Данагүлге мыңда бір рахмет, жастары ұзақ, қосақтарынан қосағарына. Аха, мына өмірге келіп жатқан жиен немеремнің бауы берік болсын, дені сау, ғұмыр жасы ұзақ болсын, аман есен өсіп кетуге жазсын. Өмірге келген осы батырдың бауы берік болсын, үлкен азамат болсын, әке шешесінің тек қана қуантып өсе берсін. Қайреке, бүгінгі мына екінші балаң бауы берік болсын, мықты атқыл азамат болсын, артынан ерген бауырлары мен қарындастары көп болсын. Отбасыларыңа амандылық, зор денсаулық тілейміз. Үйің балаға, сыртың малға толсын. Кіп-кішкентай адам, осы біздің ғалам, жолығады жолда жақсы менен жаман. Жердің бар бақытын тілеп тұрмын саған, өміріме ауам, жан жарама дауам. Сәлем, сәлем саған, осы біздің ғалам, сені ата-анаң шексіз армандаған. Қош келдің өмірге, кішкентай адам, кіп-кішкентай адам. Сәлем, сәлем саған, осы біздің ғалам, сені ата-анаң шексіз армандаған. Қош келдің өмірге, кішкентай адам, кіп-кішкентай адам. Шексіз армандаған. Қош келдің өмірге, кішкентай адам, кіп-кішкентай адам. Сәлем, сәлем саған, осы біздің ғалам, сені ата-анаң шексіз армандаған. Қош келдің өмірге, кішкентай адам, кіп-кішкентай адам. Қош келдің өмірге, кішкентай адам, кіп-кішкентай адам. Ал Қайрат дос, Дана екеуің мына кішкенелердің бауы берік болсын. Мына қасиетті Рамазан айында туған мықты азамат болады деп ойлаймыз. Елін қорғайтын батыр болсын, шешен болсын, халықтың қамқоры болсын. Басқа не дейміз, ең бастысы сол дені сау, басы аман болып ер жетсін. Артынан ерген бауырысы, қарындастары көп болсын. Мына енді балаң бауы берік болсын, Қайрат. Шынымен де қасиетті айда туған үлкен азамат болсын, ел жұртына, әке шешесінің, елдің жұртының мақтанышы болатын үлкен азамат болсын, иманды болсын, ибалы, саналы азамат болсын. Қайрат, Дана, бүгінгі мынау атын әлі қоймадыңдар ғой, балапандардың бауы берік болсын, өмір жасы ұзақ болсын, ғұмырлы болсын, дені сау, атбалы азамат болсын. Енді ұлдарың болып жатыр, енді он шақты ұл, он шақты қыздарың болсын, енді қыздарың көп болсын, балаларыңыз бақытты болсын, барлықтарыңа жұғысты болсын. Ершін, саған да жұғысты болсын. Сен Бүр жарып анаңның құрсағынан сен, қош келдің әкеңнің құшағына сен.